Ұлтымыздың ұлы қайғысына айналған қасиетті аралдың қасіреті қазақ халқының ғана емес, ғаламдық дертке айналды. Жергілікті халықтың әлеуметтік тұрмыстық жағдайына қоса денсаулығы да зардап шегіп, туған топырағынан амалсыз қоныс аудара бастады. Ғалымдар Арал теңізінің экологиялық дағдарысын кешегі кеңестер одағындағы Чернобыль апатынан кейінгі екінші орынға қойып отыр. Теңіздің тартылған табанынан жыл сайын 75 миллион тонна тұзды шаң мен уландырғыш заттар ұшып ауаға тарайды. Бұл жергілікті халықтың денсаулығына қатер тудырды. Көлемі жағынан әлемде төртінші көл болып саналатын Арал теңізінің айналасындағы флора мен фауна қорының жартысынан көбі жоғалып кетті. Құлан жортқан құла түз туралы айтар болсақ, олар бұл маңнан мүлдем жойылып кеткен болатын. Қазіргі заман экологиялық тауқыметтерді адам қолымен жасап, бүкіл тіршілікке қауіп төндіруде. Сонда біз кейінгі ұрпаққа не қалдырмақпыз? Елбасының үлкен бір тарихи шешім бұл Арал теңізіне байланысты. Аралдың бойында бірнеше мемлекет орналасқан біз білеміз. Бірақ бірде бір Арал бойында орналасқан мемлекеттер осы өзінің Аралдың бір 50 жылдың ішінде өзінің осындай күйзеліске түсуіне, трагедиясына қол созбағанына мен таңғаламын. 1992 жылдың 4 тамызында тәуелсіздіктің таңы атар атпас кезек күткен өзге де мәселелерді ысырып қойып, Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемдік қауымдастық алдында Біріккен ұлттар ұйымының биік мінберінен Арал апатының бетін ашуы халықаралық қозғалыс туғызды. Себебі Арал қасіреті тек қазақ халқының ғана қасіреті емес, бүкіл әлемге төнген қауіпті қатер екеніне ерекше мән беріп, айдай әлемге ашып салған президент дүние жүзі назарын Аралға аудартты. Енді аздап тарихқа жүгінейік. 20-шы ғасырдың 40-шы жылдары кеңестер одағы Әмудария мен Сырдария өзендерінің суын егіске пайдалану туралы ірі жобаларды жүзеге асыра бастады. Түркменстан мен Өзбекстан күріш өсіріп, мақта өндіруде алғы шептен көрініп, биік беделге ие болды. Елге мақта мен күріш керек болды. Бірақ арада 20 жыл өтер өтпес сол аса қарқынды дамудың ақыры аса ірі экологиялық апатқа кеп соқты. Ал 60-шы жылдары Амудария мен Сырдарияның суын шектен тыс пайдаланудың салдарынан айдыны мөлдіреген Арал теңізі сыр беріп сарқыла түсті. 1960 жыл. Арал айдынының беткі аумағы 70 мың шаршы шақырым, тереңдігі 68 метр. 1970 жыл. 57 мың шаршы шақырым, тереңдігі 55 метр. 1980 жыл. 43 мың шаршы шақырым, тереңдігі 42 метр. 1990 жыл. 36,5 мың шаршы шақырым, тереңдігі 30 метр. 2004 жыл. 17 мың шаршы шақырым, тереңдігі 22 метр. Ақыры Аралға құятын Сырдария мен Амудария өзендерінің аңғарларында суармалы егіс көлемінің жөнсіз ұлғайтылуы, су режимін дұрыс сақтамау егістік жерлердің сортаңдануына әкеп соқтырды. Екіншіден, Арал теңізінің деңгейі 14,7 метрге дейін төмендеп, тұздылығы 15 есеге артты. Теңіздің 26 мың шаршы шақырым табаны құрғап, оның 2 мың гектардай жерінде тұзды сортаң шөл пайда болды. 20-шы ғасырдың 70-шы жылдарынан бастап, ғарыштан арнайы түсірілген суреттерде Арал маңынан көтерілген орасан зор тұзды дауылдар тіркеле бастаған. Аралдың табанынан желмен көтерілген тұзды шаң жүздеген мың шаршы километр аумаққа таралуда. Тянь-Шань мен Памир тауларын орай отырып, тау шыңының 40% мұзын еріткен. Тіпті тұзды дауыл Скандинавияға дейін жеткен. Демек бұл Аралдың ғана проблемасы емес, әлемнің проблемасы.
Аралдың мәселесі Қызылордада 1993 жылдың 26 наурызында тағы көтерілді. Мұнда Орталық Азия республикалары елбасыларының қатысуымен Арал теңізі мәселелері туралы бірінші конференция өтті. Онда осы мәселені шешудегі ортақ қимылдар туралы келісім қабылданды. Келісімдегі көрсетілген келелі мәселелерді дүниежүзілік қауымдастықтың назарына ұсынды. Осының нәтижесінде Аралға арнайы көңіл бөлініп, ауқымды жұмыстар атқарыла бастады. Араға 4 жыл салып, Арал тағдыры алаңдатқан Орта Азия мемлекеттерінің басшылары 1997 жылдың ақпанында тағы да Алматыда бас қосты. Басқосуда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев ысырап болып жатқан судың барлығын Амудария мен Сырдарияға түсіріп, ирригация арқылы суармалы жүйені түгелдей реконструкциялап, Аралға қарай су бұруды ұсынды. Соған қоса, жердің тұздалу мәселесіне айрықша тоқталды. Осы алқалы жиында Алматы декларациясы дүниеге келді. Ендігі жерде Арал проблемасын шешу үшін бірлесе қимыл жасау керектігі батыл айтылды. Адамзат қашанда табиғатпен бір түлеп, биосферадағы бүкіл жүйе бір-бірімен тығыз байланысты болады. Бірі бұзылса, бәрінің ырғағы бұзылатыны белгілі. Бірақ біз білетіндей, тарихта үнемі қайталану болып отырады. Оған дәлел мына жағдай. Кердері. Арал теңізінің суы тартылғаннан кейін пайда болған мавзолей. Шамамен 11-14 ғасырлармен белгіленеді. Көптеген уақыт бойы 20 метр тереңдікте болып келді. Бұл кесенені 2001 жылдың 27 шілдесінде Қызылорда мемлекеттік университетінің археологиялық экспедициясы тапты. Мавзолей биіктігі 2,3 метр, аумағы 42-30 метрде болатын сопақ күмбезден тұрады. Құрылыстың негізі 1,5 метрлік тас плитадан қаланған. Қабырғалары күйдірілген тас кірпішпен өріліп, әртүрлі әсем плиталармен әрленген. Мавзолейді айнала қорымдар мен кәсіптік шеберханалар жайғасқан. Ал кердерден 25 шақырым жерде тағы бір мавзолей мен көне қала орналасқан. Бұл ауылдың теңіздің кепкен табанында үлкен ауылдармен қатар егістік алқаптарында болған көрсетеді. Оған дәлел бидайды үгітетін бұл дермендер. Бұл Аралдың кепкен табанында үлкен ауыл шаруашылығымен айналысқан ауылдардың болған дәлелдейді. Бұл глазурдан бейнеленген кірпіштің қалдықтары, сонымен қатар алтыннан жасалынған аңдық стильдегі сырғалар, сосын ең құнды бұл жәдігеріміз бұл екі мыс теңгенің табылуы. Бұл Алтын Орда дәуірінің, яғни 14-ші ғасырдың ортасында Аралдың дәл қазіргідей суының тартылып кеткен және оның бойында қалың елдің қоныстанғаны. Мамандардың айтуынша, Арал теңізі өз тарихында 4 рет тартылған екен. Бір кездері Әмудария Каспиге құйып, Сырдың суы теңізге жетпей, Қызылқұмның құмына сіңіп кететін болған. Алайда табиғаттың тосын мінезінен бірнеше рет теперіш көргенімен, Арал ернеуіне қайта жетіп, қойны балыққа қайта толып отырған еді. Осы қазбаларға жақын жерде барса келмес қорығы бар. Бұл енді ешқандай арал емес. Арал теңізінің тартылған табанында пайда болған кішкентай ғана төбешік. Оның айналасында шегі жоқ тұзды жазық. Тартылған теңіз табанын қалпына келтірудің бір әдісі, оған жергілікті өсімдіктерді өсіру, ол орманның тұз бен шаңды басуға септігі тиеді. Ал сексеуіл отырғызу жаңа технологияларды қолданып, қаржы ресурстарын жұмсай отырып, сан рет жасалған тәжірибе жолында жүзеге асқан жоба. Теңіздің табанында қазір жаңа сексеуіл басқа нелер деп, теңіздің табанында тұз көтерілмеуге де көптеген жаңа жобалар, табиғатты қорғау жобалары іске асырылып жатыр. Осындай жобалардың бірі құландардың санын көбейту. Аң құстарды құтқарудың арнайы бағдарламасын іске асырудың арқасында ғана барса келмес қорығындағы олардың саны қазір 200 бастан асып отыр.
Жалпы адамзат тарихында жер бетінен жойыла жаздаған бірінші теңіз Арал болса, қайта қалпына келген бірінші теңіз де Арал болып отыр. Реформаны жүргізудің арқасында біз алдыңғы қатарлы ел болдық. Қор жинадық, мүмкіншілік жинадық. Сол кездегі 10 жыл бұрын келгендегі тұжырымдаған ойым, осы аралдың халқына бір көмегімді тигізсем деген арманыма мен де жетіп тұрған сияқтымын. Арал теңізінің және осы Арал маңында тұратын халықтардың жағдайы елбасы үшін өте маңызды мәселелердің бірі. 2005 жылғы аралдықтармен жүздесу барысында бүкіл Сырдария саласына 100 миллион доллардан астам ақша құйылатыны, қаржының барлығы кіші аралды қалпына келтіруге жұмсалатыны жайлы айтылды. Оны толтыру үшін 4 миллиард куб су жинау, аралдың суын қайтадан қалаға жақындату, 12 мың тонна балық шығаратын өндіріс орнын ашу туралы да сөз болды. Бұл аралды құтқарудың басы болып саналады. Солтүстік Арал жобасы бұл Қазақстан Республикасының үкіметі елбасының өзінің есімімен біздің мемлекетіміз өзінің барлық мүмкіндігін толыққанды пайдаланып жасап отырған іс-шарасы. Аралға араша болмаққа бүкіл халық үн қосты. Қарапайым халықтан бастап, зиялы қауым өкілдері де қалайда аралға көмектесу жолдарын қарастырды. Мен осы топырақта туғаннан кейінде осы жердегі болып атқан осы мына жердің, судың, теңіздің қасіреттері қатты әсер етті. Мына теңіз туралы аңыз деген триптих жасадым. Үлкен үш лист литография жасадым Москвада. Сонда бір листте Лениннің Арал балықшылары жазған хаты. Егер бұл хаттың мазмұнына үңілсек, бұл Лениннің Арал балықшыларына үндеуі еді. Онда аштыққа ұшыраған Поволжье халқына көмек беруді сұрайды. Бұл хат 1921 жылдың 7 қазанында жазылған. Бұған жауап ретінде аралдықтар 80 күн ішінде Қамыстыбас бекет арқылы 14 вагон балық жөнелтіпті. Тарихтан білетініміздей, Арал тек жергілікті халықты ғана емес, елімізден шалғайдағы халықтарды да аштықтан құтқарды. 30-31 жылдардағы ашаршылық пен 1941-45 соғыс жылдары аралығындағы кеңес халқына берген Аралдың көмегі айрықша. Шыңғыс Айтматовты оқығанда деген сериялар жазатын литография, онда да осы теңіздің мәселесі. Өйткені біз тек қана теңізден алуды білеміз. Атадан бала, баладан немере сияқты, бәрі тек қана теңізден ала береміз, алып ештеңе бермейміз. Бүгін ауқымды өзгерістердің уақыты келді. Сондықтан да Саратс бір жобасы іске қосылды. Сырдария өзенінің іргесіндегі Арал теңізінің жағалауына қоныстанған халықтың тіршілігі тікелей теңізбен байланысты. Сырдария өзенінде Ақлақ тоспасы 2007 жылы салынып, іске қосылды. Бұл тоспа секундына 492 куб суды төменге, яғни кіші теңізге қарай жіберетін ең үлкен тоспа болып саналады. Осының негізінде сол маңайдағы халықтың қазір әлеуметтік және экономикалық жағдайын жақсартты десек болады. Аралдың жағасында жүрген балықшылар, Аралдың балықшылары Қапшағай мен Балқашқа кетіп қалып еді, қазір бәрі қайтып көшіп келді. Солтүстік Арал жобасының арасында мына Көкарал бөгетінің салынуының арқасында кіші Арал мына солтүстік жаңа Арал теңізі өзінің қалпына келіп, соның бойында орналасқан негізгі балықшылардың елді мекендері қазір өзінің жаңағы тіршілік қалпына келіп, қазір Аралда ауланған балықтар, әсіресе мына судак деген балық, біз тікелей жаңағы Брюссельге, Еуропаға тікелей сатып отырмыз, одан валюта түсіп отыр біздің жаңағы бюджетімізге, мемлекетімізге. Осы Саратс бағдарламасының бірінші жобасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей араласуының арқасында жүзеге асты. Бұл жобаның келешегі зор. Оның алғашқы жемістерін бүгінде көріп отырмыз. Әрбір үйге Сарыбұлақтан ауыз суы жеткізіліп, оны шүмекпен алуға мүмкіндік туған. Ауыл шаруашылығы дамып, жастар өз ауылдарына қайтып келуде.
Қазақстан жағы 2005 жылы салған көкарал бөгеді кіші аралды үлкен аралдан бір жола бөлді. Сырдарияның суы енді тек кіші аралға ғана құяды. Ол балықшылардың енді балық аулауына мүмкіндік беріп отыр. Аралдың тамырына қан жүгірген соң, жергілікті халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайы түзеліп, жаңа мектептер мен тұрғын үйлер салынып, жаңа жұмыс орындары ашылды. Балық терең суды іздейді, ал адам жақсы жерді іздейді деген осы. Аралдың басты байлығы балық. Бірақ оның қорын көбейтпей, біз оның болашағы туралы айта алмаймыз. Қамыстыбас балық питомнигі осының дәлелі. Мұнда жыл сайын 14 миллион 800 мыңдай бір жаздық шабақтар, 420 мың екі жаздық шабақтар су айдындарына жіберіліп жатыр. Кіші арал суы көбейгелі, балықтардың сан түрі қайта оралуда. Қазіргі таңда 24-тен астам балық түрі кездесе. Балықтардан бекіре, сазан, қаяз, шабақ, ақмарқа ауланады. Бейімделген балықтар қатарында шоқыр, салака сияқты балықтар бар. Айта кету керек, арасында әлемде жоқ, тек аралдан ғана табылатын қаяз, ақмарқа және күректұмсық сияқты балықтың ерекше түрлері де кездесе. Ендеше, бұлар әлемдік қызыл кітапқа енуге әлдеқашан құқығы бар. Теңізбен бірге тіршілік те қайта түледі. Атақты Аралтұз комбинаты да осы аймақта. Оның өнімдері тек Қазақстанға ғана емес, одан да шет аймақтарға белгілі. Бүгінгі күні шығарылған тұздың мөлшері жылына 200 мың тоннадай болады. Балық шаруашылығы күрт дамып, балық комбинаттары жұмыс істеуде. Мысалы, Аралдағы балық өңдеу зауыты 2009 жылы елбасының қолдауымен салынған. Зауыттың негізгі мақсаты балық өңдеу, оны шетелдерге экспорттау. Мұнда түрлі-түрлі балықтардан филе жасалады, шетелге де сатылады. Балық саны артқалы, зауыттан шыққан өнімдерді СНГ бойынша Грузия, Әзербайжан, Беларусь, Ресей, Өзбекстан сияқты елдерге экспортқа шығару ұлғайып жатыр. Су тіршілік көзі, өмір нәрі, табиғат қорегі. Сулы жер, нулы жер деп халқымыз қашанда сулы жерге қоныс тепкен ғой. Дүниеде сұраусыз ештеңе жоқ. Судың да сұрауы бар деген қағиданы қастерлеген халқымыздың ниетіне сай, жайлауы малға, қойнауы астыққа, өзендері мен көлдері балық пен байлыққа кенде болмаған. Берген мүмкіншілікті пайдаланып, далада болса да, қалада болса да, барлығымыз жұмыс істеуіміз керек. Жұмыс істеген адам өсе көреді, кедей тұруға мүмкіншілігі жоқ шыққанда. Жұмыс істемеген жалқау менен маскүнемдер әр заманда да болған. Олардың обалы өзіне, өзі жұмыс істемесе өзі нашар болады. Үйдің ішінде отырып мал ұстасаңдар да, құс ұстасаңдар да, жер ексеңдер де, балық ауласаңдар да, бәріне ерік берілді. Өзге жұртпен салыстырғанда қазақ деген халықтың туған жерге, өсіп өнген ортаға, туған топырағына деген ықыласы тым ерекше. Теңіз тұрғындарының тағдыры да туған теңізімен тым тығыз байланысты. Теңіз айдыны да тола бастады. Бұл жергілікті халық үшін өте қуанышты жағдай. Құс төресі саналатын әсем аққулар өз балапандарымен бірге алаңсыз жүзуде. Онсыз да көрген көрінетін теңіз жағалауын фламинголар онан сайын көріктендіреді түседі. Аралда туризм де дамып келе жатыр. Теңіз жағалауында жоғары деңгейдегі пансионаттар, демалыс орындары салынуда. Онда жергілікті халық қызмет етіп, елдің әр тарапынан келген қонақтар қуана демалатын болады. Теңіздің толқынымен жарса, регаталар өткізілуде. Қазір солтүстік арал жобасының екінші кезеңін елбасының үкіметке берген тапсырмасы сәйкес жобасы дайындалды. Дүниежүзілік банкі мен үкімет меморандумға қол қойды. Биылғы жылдың соңында парламентке осы келісімді қабылдауға, ратификациялауға ұсынатынын күтіп отырмыз.
аманшылық қоса 15 жылдан бастап солтүстік арал жобасының екінші кезеңі іске аса бастайды. Бұл жобаны ғасыр жобасы деп айтады мамандар. Аралдықтар сыр бойының халқы елбасына мыңда бір рет рахмет айтып, елбасының осы ғасыр жобасын іске асырғанына үлкен ризашылығын білдірді. Елбасы да өзі осы жағдайлардың болған облысқа келген сапарында көріп, аралға байланысты арманының орындалу бастағанына өте қуаныштымын деп жүрек жарды тілегін айтқан.